Мен Тұрсын Жанбота, Тайбай орта мектебінің 8-ші А сынып оқушысы. Қазақстан болашағы. Мемлекеттік рәміздерге құрметті жас буынға дәріптеп, отансүйгіштікке баулу педагогикалық қызметтің айнымас бөлшегі. Ерементау ауданы Тайбай ауылының мына жеткіншектері әнұранды жатқа айтып, елтаңба мен көк байрақты ардақтауда көпке үлгі боларлық. Бүркіт әскери патриоттық клубының тәлімгерлері өздерінің әскери өнердегі біліктілігімен өңірдегі талай жарыста топ жарып келеді. Бұл 5-11 сынып оқушыларының бос уақытын тиімді ұйымдастырудың бір тәсілі. Мектеп ұжымының көздегені жас жеткіншектерге отанның қадірін, туған жердің қасиетін таныту. Оқушыларды өз отанын, өз елін құрметтеуге, өз елінің отан алдындағы болашақ патриот болуын сезімін оята білу. Басты мақсатымыз осы болатын. Бүгінгі таңда Бүркіт әскери патриоттық клубында бізде 35 бала бар. Бүркіт әскери патриоттық клубында олар тек қана әскери саладағы айналыспайды. Олар сонымен қосалқы би, тоғызқұмалақ, дойбы, теннис, Қазақстан тарихының үйірмелеріне қатысып жүреді. Қазақ тарихының талай саңлақтары топырағында ұнаған Еремен өңірі тәуелсіз еліміздің құндылықтарын насихаттауда да көш бастап тұр. Туған ел халқын қорғау ең маңызды парыз деп түсінемін. Сондықтан әскери мамандықты игеріп, қорғаныс саласында қызмет еткім келеді. Қажет болса Әлия Мәншүк ұрпақтары бар екенін дәлелдеуге әзірмін. Елімнің бейбіт өмірі мен жерінің тұтастығы мен үшін ең асыл қазына. Қазіргі таңда елге қосар үлесім жан-жақты оқыған, білімді азамат болу. Білімді болу қай заманда да болсын ауадай қажет. Білімнің арқасында адам үлкен жетістіктерге жетеді, және де еліне өз пайдасын тигізе алады. Өнеде өскен ұрпақтың рухы әрдайым биік болуы тиіс. Сондықтан ақылы мен тілі бір, ойы мен арманы бір, жүрегі мен тілегі бір, әрдайым алда болуға ұмтылатын ұрпақ бола алсақ, нұр үстінде нұр болар. Еліміздің болашағы жас ұрпақты тәрбиелеуде бірінші бесік отбасы, ата-ана тәрбиесі болса екінші бесік білім беру мекемесі. Баланың өзінің тіліне, дініне, ұлтына деген сүйіспеншілік әкенің көзқарасымен, анасының сүтімен беріледі. Өйткені отан деген киелі ұғымды түсіну әр адамның туған жеріне, өз еліне деген сүйіспеншілігінен бастау алады. Отан сүйгіштікке тәрбиелі отбасынан басталады. Өз отбасымыздың тарихын білу керекпіз. Бала өз отбасын мақтан тұтса, өзін де сыйлай бастайды, жоғары бағалайды. Біздің отбасымызда осы құндылықтарды биік қоямыз. Елімнің көркеюіне қасық қаным қалғанша тынбай еңбек ететініме ар алдында ант етемін.